Ендеше келесі өнерпаз Назымның орындауындағы «Желсіз түнде жарығы» әнін тамашалайық. Олай болса сахнада қарсы алыңыздар. Эльканто тобы және Назым Дәулетқызы. Қаршадай қыз Назым Абай атасының бүкіл әуендік психологиясын, әуендік әлемін қалай ұққан деп өзім таңғалып отырмын. Тіпті ересек әншілердің өзі кейде сезініп, кейде сезінбейді Абай лирикасын, Абай әлемін. Сондықтан Назым айналайын мынау сырықтай-сырықтай төрт ағаңның ортасында өз даусыңды жоғалтпағаныңа сондай қатты қуанып отырмын. Немерем дәл сендей болсын. Сіздерге көп көп рахмет. Қошеметпен сахна сыртына шығарып саламыз.